Қазатомпроммен Росатом арасындағы келісімнен кейін қазақстандық компания мен ел билігі арасында кикілжін туып, Қазатомпромның барлық топ-менеджерлері қызметінен кетіп қалған. Блумберг агенттігі осылай деп жазады. Материалға сенсек, ресейлік Росатом былтыр Қазатомпромға тиесілі Түркістан облысындағы Буденовская кенішінің 49% акцияларын сатып алған. Блумбергтің дерек көздеріне сүйеніп келтірген деректеріне сәйкес, келісімді Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры жабық тәртібінде өткізген. Бұл шешіммен келіспеген Қазатомпромның басшылығы, оның ішінде екі бас директор, қаржы директоры, бас операциялық директор және басты коммерциялық директор өз еркімен қызметінен кетіп қалған екен.